Енді Флайарыстан жолаушылары ұзын сонар кезек күтпейді. Өйткені Ақтау халықаралық әуежайында 4 жаңа Айжан терминалы іске қосылды. Электронды құрылғылар арқылы жолаушылар жылдам әрі оңай қызмет ала алады. Тақырыпты әріптесім Жансая Оразбай тарқатады. Рейске тіркелу, отырғызу талонын басып шығару, жол жүкті рәсімдеп, орын таңдау. Енді жолаушылар бұл қызметтің барлығын Айжан терминалы арқылы жүзеге асыра алады. Сапалық қызмет үшін бар болғаны 1-2 минут қана жеткілікті. Осылайша жолаушылардың кезек күтпей, тез әрі қауіпсіз тіркелуге мүмкіндігі бар. Қазір электронды құрылғы тек ішкі рейстерді ғана тіркейді. Алдағы уақытта халықаралық бағыттарды да рәсімдейтін болады. Айта кетейік, биылдан бастап Флайарыстан әуе компаниясының барлық рейстеріне тіркелу ақылы. Егер де алдын ала сатып алған болсаңыз, ол 500 теңге құны. Егер де терминалдың өзінде тіркеліп, сол жерде төлейім дейтін болсаңыз, ол 1000 теңге. Бірақ та біздің жолаушыларға біз тегін тіркелуден өту мүмкіндігін бере аламыз. Ол онлайн тіркелу, ол біздің сайтта және де қосымшамызда бар. Ол ашылу уақыты ұшуға дейін 30 күн. Және де 40 минут қалғанға дейін. Айжан терминалы біздің жолаушылар үшін өте қолайлы болып есептеледі деп ойлаймын. Қандай да бір қызметтерді егер де сатып алғыңыз келсе, осы терминалды төлеп, ары қарай отырғызу алаңына жүре бере аласыздар. Біздің жоспарымыз бойынша біз Қазақстандағы Флайарыстан қай қалалардан ұшады, сол терминалдарды барлық қалаларға қоямыз. Айжан терминалы былтыр қазан айынан бастап еліміздің 8 қаласында өз жұмысын бастады. Атап айтсақ, Алматы, Астана, Семей, Түркістан, Павлодар, Атырау, Қызылорда және Шымкент. Алдағы уақытта Қазақстанның барлық әуежайында жаңа электронды құрылғы орнатылмақ. Терминалды іске қосу рәсіміне жиналғандар бұл авиация саласындағы елеулі жаңалық екенін айтады. Біз қазір цифрлы заманда өмір сүріп келе жатырмыз. Қазір барлығын тез-тез болғанын қалаймыз. Міне бұрынғыдай тіркеу стөліне келіп 2-3 сағат тұрудың қажеті жоқ. Қазір жаңа өзімде куә болдым, бір 2 минутқа жетер жетпес уақытта яғни посадочный талонымды алдым, жүгімді тіркедім. Осындай азғана уақыт кетті, сондықтан да бұл өте ыңғайлы деп ойлаймын. Флайарыстан компаниясына мың алғыс, осындай халық үшін ыңғайлы, қолайлы, керекті дүниелерді алып келіп жатыр. Айжан терминалдарын қолданыңыздар, дым қиыны жоқ, цифрлық сауатты арттыру керек, өте керек зат екен. Флайарыстан авиакомпаниясы Айжан терминалдарын Ақтау қаласына қойып жатыр. Алдында Алматы, Астанада өткен болатынбыз. Өте ұнады, өте ыңғайлы, кезекте тұрмаймыз әдеттегідей. Тез-тез өтіп, қол жүгімізді де сол жерден жасап, барлығын тексеріп, өтіп сразу кеттік те. Сол үшін бізге өте ыңғайлы. И Ақтау қаласында ашылғанына өте қуаныштымыз. Бұрын кезекте тұратын едік, ұзақ кезек болғанда баламен өте қиын еді. Қазіргі таңда келесің де тек тез-тез өтіп кетесің. Өте ыңғайлы. Осылайша цифрландыру жүйесі авиация саласында да қолжетімді. Терминал шығынды азайтып, уақытты тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Айта кетейік, Флайарыстан бұл инновациялық қызметті елімізде алғаш іске асырған әуе компания. Жансая Оразбай, Амангелді Тұрахмет, Дидар.